Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабаққа қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен жаңа әріп үйренетін боламыз. 51-ші сабақ и әріпі және де и дыбысын өтеміз. Олай болса балалар, и бұл әріп бізде қысқа и деп аталады. Бұл и әріпі дауыссыз дыбыс. Себебі балалар, біз и әріпін айтқан кезде біздің өкпемізден шыққан ауа қысылып шығады, я? Бұндай болса, бұл бізде дауыссыз дыбыс болады. Дауыссыз дыбыстарды балалар біз көк түспен белгілейміз, я? Олай болса балалар, и әріпін ермек саздан жасап көрсетсеңіздер болады екен. Олай болса балалар, ай сөзін оқиықшы. Ай. И әріпі бұл жерде қысқа болады, я? Кәнеки балалар, кітабымыздағы мына бір суретке назар аударайықшы. Бұл суретте балалар айды қарап тұр екен, я? Олай болса біз Айбар, Айдар, Айжан достар. Олар айды бақылап тұр. Ай ораққа ұқсайды екен. Балалар айға ұзақ қарады. Оларға айды бақылау өте қызықты болды деп мәтін құрасақ болады екен, я? Олай болса балалар, кітабымыздың келесі бетіндегі тапсырмаға назар аударыңыздар. Бұл жерде бізде мәтін берілген және де сөздер берілген екен, я? Кәнеки балалар, осы сөздерді буынға бөліп оқып көрейікші. Ай, тай, ой, қой. Бұлардың барлығы бір буынды сөздер, я? Енді айна, айнаш, ойын. Бұлар бізде екі буынды сөздер болып тұр, я балалар? Келесі сөздер ойыншы. Бұл бізде үш буын бар екен, я? Бірінші буын ойыншы. Мінекей балалар, үш буынға бөлдік, я? Ары қарай жалғастырамыз. Оймақ, қаймақ. Бұл сөздерде екі буын бар екен, я? Олай болса балалар, ай деп аталатын мәтінді оқып көрейік, я? Айдар, Айдос, Майра достар. Олар айды бақылады. Ай ораққа ұқсайды. Балалар ұзақ қарады. Айды бақылау қызықты болды. Мінекей балалар, өте қызықты мәтін екен, я? Бұл мәтін сіздерге ұнады ма? Жарайсыздар, бұл мәтін маған да ұнады. Өте қызықты мәтін екен, я? Ары қарай сабағымызды жалғастырамыз. Бізде бұл жерде ребус шешуге берген екен, я? Б әріпі, ай және де орақ берілген екен. Олай болса балалар, Б әріпін аламыз, айды аламыз және де орақ сөзіндегі о әріпін алып тастап, рақ деген сөзді аламыз. Сол кезде бізде байрақ деген сөз шығады екен. Мінекей балалар, байрақ сөзінде бізде екі дауысты дыбыс бар, я? Бұл дауысты дыбыстар қызылмен белгіленеді. Ал көк түспен белгіленген ол бізде дауыссыз дыбыстар болады, я? Олай болса балалар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Келесі жаңа сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар.